Двинкстің сол жақ таяқшаларының бәрі-бірдей қытырлақ болғандығына көз жеткізген соң, олардың бетіне карамель мен шоколад жағамыз. Біз болған көрші фабрикада Двинкстің оң жақ таяқшасы тура осылай дайындайды екен. Ал мұнда Твикстің сол жақ таяқшасына арналған карамель белгілі бір температурада біркелкі араластырылады. Себебі сонда ғана... Оның қайталанбас дәмі сақталады. Твикстің оң жақ таяқшасы үшін де солай. Желім жолағы оң жақтағы фабрикада да бар ма? Твикс, егеудің де дәмін татып, қайсын таңдайтыныңды шеш.